Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Бүгін бізде қазақ тілі сабағы, ерекше сабақ. Біз бүгін тұрлаусыз мүшелер жайында тест өтетін боламыз. Жақсы, бастайық. Енді қараңыздар, ең әуелде тест өтпес бұрын мен сіздерге осындай кесте құрастырған едім. Суретке түсіріп алам десеңіздер, жазып алам десеңіздер, міне пайдаланыңыздар, көріңіздер. Пайдаланып көріңіздер жалпы. Қарасаңыздар, бәрі түсінікті. Бастауыш, міне бастауыш кім, не деген атау септіктің сұрағына жауап береді, көбінде, мысалы ның, ге сияқты жалғауы болмайды, септік жалғауы. Көбінде кім, не деген сұраққа жауап береді. Көбінде бастауыш зат есім болып келеді, көбінде. Бірақ енді сұрақ қойған кезде байқаңыздар, абайлаңыздар, мүмкін зат есім емес, оны сын есім келуі мүмкін, немесе сан есім келуі мүмкін, әртүрлі сөйлем кездеседі болашақта. Байқаңыздар. Енді анықтауыш түсінікті. Кімнің, ненің, яғни ілік септігімен анықтауыш деп байланыстырып жаттап алыңыздар. Және төменде мен бүйтіп жаз қойған едім, плюстан кейін тұр, қараңыздар. Сын есім және сан есім. Ол не деген сөз? Анықтауыш сын есімнің, яғни қандай, қай деген сұрағына жауап береді, және де сан есімнің қанша, неше деген сұрағына жауап береді. Яғни, егер ілік септігін көрсеңіздер, сын есім, көбінде сын есім келеді, жиі. Сан есім келе бермейді, онша көп. Бірақ сын есім, сан есім келсе, біліңіздер, сұрақ қойып, мысалы, сын есімнің сұрағы қандай, қай, сан есімдікі қанша, неше, солай анықтасаңыздар болады, анықтауышты, бірақ сонымен байланысты. Енді толықтауыштың сұрағы өте көп. Қараңыздар, барыс септігі, табыс, жатыс, шығыс, көмектес. Көмектес. Енді толықтауышқа сәл тоқтала кетейікші осы тұста. Толықтауыштың жалпы екі түрі болады. Тура толықтауыш және жанама толықтауыш. Қараңыздар, тура толықтауыш деген кезде, тура толықтауыш, бірден табыс септігі есімізге түсуі қажет, Тура толықтауыш, табыс септігі. Қалған, қараңыздар, үштен бастап барыс, кейін табысты біз тураға жатқыздық қой, Сол себепті қараңыздар, жатыс, шығыс, көмектес септіктің сұрағына жанама толықтауыш жауап береді. Яғни, кімге, неге, қайда, кімде, неде, қайда, кімнен, неден, қайдан, кіммен, немен деген сұраққа жанама толықтауыш жауап береді. Енді пысықтауышқа сәл тоқтала кетейік. Пысықтауыш көбінде үстеумен байланысты, үстеудің сұрағына жауап береді. Үстеудің, мысалы, мекен, мезгіл пысықтауыш бар, дәл үстеу сияқты, үстеуге өте қатты ұқсайды. Бірақ байқаңыздар, сұрақ қойып анықтап алыңыздар, үстеу міндетті түрде келуі мүмкін, сөйлемде, кез келген сөйлемде үстеу болуы мүмкін, бірақ үстеу кей кездері пысықтауыштың сұрағына жауап бермеуі мүмкін. Байқаңыздар, сұрақ қойыңыздар, асығып, былайша айтқанда, қате жіберіп жүрмеңіздер. Бірақ енді қате жіберу бұл адамға тән, қалыпты нәрсе, қалыпты құбылыс, сол себепті енді біз қате жасап шыңдаламыз, үйренеміз, шыңдаламыз. Жақсы. Бірінші сұрақ, сәл қиыннан бастадық, бірақ мен сіздерге сенем, табады деген ойдамын. Жақсы. Дара анықтауышы бар сөйлемді белгілеңіз, табыңыз. Оқиық. Қара торы, орта бойлы жігіт ішке енді. Оқу инемен құдық қазғандай. Ұлыған қасқырды көріп, оның зәресі ұшты. 2-3 қара көрінді. Дара анықтауышы бар. Енді дара анықтауыш енді түсінікті шығар. Дара күрделі сөздер, Дара бір түбірден тұратын сөз, күрделі. Ол не тіркесіп келеді, не қос сөз ретінде келуі мүмкін, немесе күрделі сөздер немесе қысқарған түрі келуі мүмкін, бірақ
қысқарған түрі жата ма екен жата ма екен, соны білмейді екенмін. Шынымды айтайыншы, мысалы қысқарған сөз келсе, ол күрделі анықтауыш бола ала ма дегендей ой. Иә, күрделі анықтауыш. Жарайды. Бастысы түсінікті ғой, иә. Тіркесіп немесе қос сөз ретінде келмеу қажет. Жалпы дар анықтауыш болу керек. Жақсы. Дұрыс жауабы бізде. Дұрыс жауабы С. Қараңыздар, ұлыған қасқырды көріп, оның зәресі ұшты. Қайтып оралайық. Қара торы орта бойлы деген бізде көп осыны ылғи шатастырады. Бұл бізде бірыңғай мүше. Олар бірыңғай мүше, иә? Олар көбінде сөйлемнің ортасында келсе, кей балалар оны салалас, сабақтас, құрмалас сөйлем деп ойлап қалады да, кейін сондай қате жіберіп жатады. Шын мәнінде қараңыздар, бірыңғай мүше, білесіздер, иә? Бір сөйлем мүшесі болады, иә? Мысалы, қара торы орта бойлы, иә? Ол біріншіден, иә, ұтыр тұрса да, екеуі, мысалы, жігіт, иә? Қандай жігіт? Қара торы орта бойлы, иә? Қандай екеуі бір сұраққа жауап береді. Қараңыздар, қара торы орта бойлы, иә? Біз оны бөлек-бөлек нете алмаймыз, иә? Қарастыра алмаймыз. Себебі олар ең әуелде бір сұраққа жауап береді, және де бір сөйлем мүшесі болады. Бұл бірыңғай мүшенің несі? Ережесі, иә? Қағида сондай. Қатып қалған қағида. Яғни, қараңыздар, ішке енді кім? Жігіт, қандай? Қара торы орта бойлы. Иә, бұл жерде бірыңғай мүше, дар анықтауыш емес. Енді Б нұсқасы, оқу инемен құдық қазғандай. Құдық қазғандай, иә? Қазғандай. Не оқу? Немен, инемен? Иә, құдық қазғандай, иә? Құдық қазғандай. Не оқу? Инемен. Немен, инемен. Жақсы. Енді түсінісқасы бағаны дұрыс болған еді. Қараңыздар, ұлған қасқырды көріп, оның зәресі ұшты. Көріп, иә? Бұл бізде сабақтас сөйлем. Біз алдыңғы тақырыпта сабақтас сөйлем жайында тест өткен болатынбыз. Жалпы осындай тесттер пайдалы ма сіздерге? Пайдалы ма дегенде сіздер бір нәрсе түсініп жатсыздар ма, иә? Білім алып жатсыздар ма? Сіздерге пайдалы болып жатыр ма? Жалпы соны пікірге жаза кетсеңіздер, иә? Енді қараңыздар, көріп нені? Қасқырды. Қандай қасқырды? Ұлыған қасқырды. Қандай қасқырды? Ұлыған. Осы жерде дар анықтауыш бар. Енді қараңыздар, оның зәресі ұшты. Кімнің? Оның не? Зәресі ұшты. Зәресі. Несі зәресі? Ой, несі? Не, зәресі ұшты, бұл баяндауыш. Зәресі ұшты. Жақсы, Д нұсқасы 2-3 қара көрінді. Көрінді не? 2-3 қара. Келесі сұраққа көшейік. Тура және жанама толықтауыш қатысқан сөйлем. Бапкер футболшыға медалін табыстады. Күннің нұры жер бетін жылытты. Ол әкесінің айтқан ақылын мұқият тыңдады. Кешегі болған оқиға бәрімізді ойландырды. Қайсысы деп ойлайсыздар? Бағана айтқан едім. Тура толықтауыш табыс септігінің сұрағына жауап береді. Жанама қалған барыс, жатыс, шығыс, көмектес, соның сұрағына жауап береді. Осы 3-4 септіктің қалған. Жақсы. Дұрыс жауабы А. Соны егер лесе алмай жатсаңыздар, видеоны тоқтатып, кәдімгідей талдаңыздар. Егер ауызша жасай алмасаңыздар, көп балалар енді бастап жатыр ғой, көп оқушылар, көп балалар, иә. Енді сондай тақырыптарды өтіп бастағандықтан ауызша нету қиын болады, иә. Ауызша талдау. Сол себепті кәдімгідей тоқтатып видеоны жазып алыңыздар. Дәптер болсын, қағазға болсын, соны жазып алып талдаңыздар. Жақсы, біз келесі сұраққа көшейік. Жоқ, келесі емес, мынаны талдап тастаймыз ба? Қараңыздар, бапкер футболшыға медалін табыстады. Табыстады. Кім бапкер? Кімге? Футболшыға. Нені табыстады ол?
медалін табыстады. Дұрыс қой, дұрыс. Жақсы, келесі сұрақ. Мезгіл пысықтауыш пен мекен пысықтауыш қатар келген сөйлемді табыңыз. Қатар келген. Осы жерде көбі шатасып қалуы мүмкін, бірақ байқаңыздар. Жақсы. Міне қараңыздар. Дұрыс жауабы негізі да. Қалай десеңіздер, қараңыздар. Көбі осы жерде шатасқан. Шатасты деп ойлаймын. Неге десеңіздер, қараңыздар, жазғы тұрым ауыл маңы көк майсаға оранады. Оранады. Міне, жазғы тұрым енді түсінікті. Бұл мезгіл екен білдіріп тұрған, түсінікті бұл, Бірақ қараңыздар, ауыл маңы қай жер, Бұл нені білдіріп тұр? Бұл мекенді білдіріп тұр ғой, Сұрағы да мекен пысықтауыштың сұрағына жауап береді негізінен. Былай қарап тұрсаңыз, бірақ көбі шатасы басқа, мысалы, қай жауапты? С жауабын немесе Б жауабын белгілеуі мүмкін. Сол себепті дұрыс жауабы да. Ол жерде мекен пысықтау жоқ қой деп шығатын оқушылар да бар. Қайталап айтамын, осы жерде мекен пысықтауыш бар. Мекен пысықтауыш бар. Ауыл маңы. Бұл бастауыш бола алмайды. Көп бастауыш деген сияқты. Бұны. Қараңыздар. Жақсылап сұрақ қою керек, Жақсылап сұрақ қойып, талдауға жет, Уайымдамаңыздар. Мысалы, мен де талдауды ең алғаш жасаған кезде көп шатасатынмын, ауызша талдай алмайтынмын, тез. Мысалы, бірақ біз тырыстық, дайындалдық, Енді оны бірден ешкім неткен жоқ, бірден білген жоқ, оны практика, яғни тәжірибе арқылы келеді, осы дағды тәжірибе арқылы келеді. Енді қараңыздар, төртке назар аударайық. Күрделі анықтауыш қатысқан сөйлемді көрсетіңіз. Күрделі анықтауыш. Таптыңыздар ма? Дұрыс жауабы С. Енді қайтып оралайық. Талдаймыз ба? Талдайық. А жауабынан бастап. Ақбоз атты кісі ауылға қарай шауып барады. Анықтауыш бар ма? Күрделі анықтауыш. Жоқ, Бұл жерде күрделі анықтауыш жоқ, себебі сұрақ қояқшы, міне қараңыздар, басынан бастап. Шауып барады, қайда? Ауылға қарай. Кім? Ақбоз атты кісі. Кім? Ақбоз атты кісі. Кім кісі? Қандай ақбоз атты деп талдаған сияқтысыздар, Жоқ, олай емес. Дұрыс емес. Кім? Ақбоз атты кісі. Ол бірге кетеді. Кісімен бірге, Қараңыздар, В жауабы. Таудың салқын самалы бетті шарпиды. Шарпиды нені? Бетті. Не? Таудың салқын самалы. Таудың салқын самалы деген ол да бірге кетеді, Бастауыш болып. Ц. Менің жақсы көретін інім қалада келді. Бұл дұрыс жауап болды. Бағана, Қараңыздар. Менің жақсы көретін інім қаладан келді. Келді қайдан? Қаладан. Кім? Інім. Кімнің? Менің. Қандай інім? Менің қандай інім? Жақсы көретін інім. Бұл жерде жақсы көретін, бұл бізде күрделі анықтауыш. Енді Д жауабын қарайықшы. Алтын сағат үстел үстінде жатыр. Жатыр қайда? Үстел үстінде. Не? Сағат. Қандай сағат? Алтын сағат. Немесе алтын сағат. Қандай сағат? Алтын сағат. Немесе алтын сағат. Бастауыш. Жақсы. Дұрыс жауабы С. Енді соңғы сұрақ сәл күрделеу. Қараңыздар, көпті көрген көне көз қариялар ауыл жастарына ескі дәстүрді майын тамызып айтып берді. Дәстүрді майын тамызып, осы жердегі дәстүрді, бұл қандай сөйлем мүшесі?
қандай сөйлем мүшесі? Ең әуелде соған нетейге назар аударайық. Айтып берді. Қалай майын табызып, нені айтып берді олар? Дәстүрді айтып берді. Кім? Көпті көрген көнекөз қариялар. Кімге? Ауыл жастарына. Қандай дәстүрді? Ескі дәстүрді. Енді қараңыздар, дәстүрді, я? Дәстүрді. Осы сөз толықтауыш. Бірақ қандай толықтауыш? Мен бағана айтқан едім. Қандай бұл толықтауыш? Бұл бізде табыс септігінде тұр. Дәстүрді. Сұрақ қойғанда, міне, қараңыздар, айтып берді. Нені? Табыс септігінің сұрағы, Кімді нені, Дәстүрді. Сол себепті бұл бізде толықтауыш, оның ішіндегі тура толықтауыш. Дұрыс қой. Және де бұл дәстүр, жалпы дәстүр бізде зат есім. Дұрыс қой. Дұрыс жауабы сол себепті бізде в. Жақсы, сіздерге көптен көп рахмет. Сау, сәлеметті болыңыздар.